Қайырлы күн, құрметті қауым, оның ішінде мәслихат депутаттары, әріптестер, студенттер, ата-аналар, жұмыс берушілер. Сіздердің алдарыңызда Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ агротехникалық университетінің 2020-21 оқу жылының қорытындылары бойынша есеп беруге рұқсат етіңіз. Университетіміздің өткен жылғы басты оқиғасы. Қазақстан Республикасының үкіметінің 20 жылғы 1 қыркүйектегі номер 545 қаулысымен Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ агротехникалық университеті зерттеу университеті мәртебесіне ие болды. 2020-24 жылдарға арналған даму бағдарламасы бекітілді. Үкімет шешімімен іске асыру аясында ұлттық аграрлық ғылыми білім беру орталығы директорлар кеңесінің 21 жылғы 28 мамырдағы шешіммен университетке келесі 3 ұйымның меншікті құқығы берілді. Ол Александр Бараев атындағы астық шаруашылығы ғылыми өндірістік орталығы, екінші Бөкейхан атындағы Қазақ орман шаруашылығы және агро орман мелиорация ғылыми зерттеу институты және Солтүстік Қазақстан ауыл шаруашылық тәжірибе станциясы. Университеттің еншілес ұйымдарын дамыту бағдарламасы әзірленіп бекітілді. QS Global World Ranking 2022 жылғы рейтингінде университет Қазақстан Республикасының 14 жоғарғы оқу орындарының арасында әлемдегі жоғарғы оқу орындарының топ плюс 1001 рейтингіне кірді. 2021 жылы университет Шығыс Еуропа мен Орталық Азия университеттерінің QS университет рейтингісіне топ плюс 250 жоғарғы қатарына кірді. Аккредитациялау және рейтингтің тәуелсіз агенттігі өткізген Қазақстан Республика бойынша жоғарғы оқу орындарының бас рейтингінде біз 3-ші орынға ие болдық. Нәтижелері алдыңғы жылдарменен салыстырғанда позициялардың жақсарғанын көрсеткен Атамекен рейтингінде 4 білім беру бағдарламасы 1-ші орында, 3 білім беру бағдарлама 2-ші орынға және 3 білім беру бағдарлама 3-ші орынға ие болды. Орман шаруашылығы, жабайы табиғат және қоршаған орта факультеті жаңадан құрылып ашылды. Ауыл шаруашылығы саласындағы бакалавриаттың және білім беру бағдарламалары негізінде мамандар даярлау бойынша Агропариж Тех пен Франция мемлекеті жоба жалғасуда. Халықаралық ақпараттық технологиялық университетмен бірлесіп, бакалавриаттың цифрлық агрожүйелер мен кешендер білім беру бағдарламасы әзірленді. 2021 жылдың маусым айында университетте патенттелген Джалинга стади бағдарламалық қамтамасыз ету жүйесіменен бейне дәрістерді жазуға және мультимедиялық презентацияларды өткізуге арналған заманауи цифрлық студия құрылып, бүгінгі күнде жұмыс жасап тұр. Қазіргі таңда 395 видео дәріс жазылды. Платонус, Linux операциялық жүйесі бар аса қуатты платформаға көшірілді. 7 қазан күні 2021 жылғы біздің университетіміздің қабырғасында университет пен G-Global халықаралық қатысушылығының бірлесіп ұйымдастыруымен тікелей эфир Қазақстан мен Орталық Азия елдері студенттерінің Нобель сыйлығының иегері Майкл Спенспен кездесу өтті. 21 жылдан бастап университет Қазақстан Республикасы ауыл шаруашылығы министрлігінің 2021-23 жылдарға арналған 9 ғылыми техникалық бағдарламаның бас ұйымы болып табылады. 3 жылға қаржыландырудың жалпы сомасы 5 миллиардтан аса құрады. 2021 жылы университетте жас ғалымдардың ұтып алған жобаларының жалпы сомасы 253 миллион теңгені құрайды. 15 жоба іске асырылуда. Осы жобалар саны бойынша біздің университет Қазақстан Республикасы жоғарғы оқу орындарының арасында 2-ші орында тұр. 2021 жылғы университет бөлетін қаржыға жас ғалымдардың жеке гранттары бойынша жалпы сомасы 25 миллион теңгені құрайтын 5 жоба мақұлданды.
2021-2023 жылдарға арналған ғылыми зерттеу жұмыстары қаржыландырудың жалпы көлемі шамаменен 7 миллиард теңгені құрайды. Пандемия басталғалы барлық санитарлық талаптарына сәйкес келтіру бойынша барлық іс шаралар жүргізіліп қамтылды. Оған 80 миллион теңге сома қаржы жұмсалды. Барлық студенттік жатақханаларда ғаламтор жылдамдығы 1 гигабит секундқа дейін жеткізілді. Инклюзивті оқыту бағдарламасы аясында білім алушы студенттердің жоғарғы оқу орнының ғимараттарына еркін келіп кету үшін жағдайлар жасалған. Университеттің жасыл белдеуі құрылды. 700-ден астам қарағай көшеттері отырғызылып, және газ атудың профессорлардың аллеясы ашылды. Кәсіподақтың 126 мүшесі өтемі 100% тегін курорт санаторлық ем алды. Жылдың аяғына дейін тағы да 100 адам емделіп келуге жоспарлауда. Кәсіподақтың барлық мүшелері тегін медициналық сақтандырумен қамтамасыз етілген. Кәсіподақтың 900-ден астам мүшесі Нұр-Сұлтан қаласының қалалық және қала маңындағы маршруттарға тегін жол жүру билеттері берілген. Университет бойынша профессорлық оқытушы құрамы орташа жал ақысы 341 мың теңгені құрайды. Профессор оқытушылар құрамының лауазымдық еңбек ақысы былтырғы жылдың 40-менен және биылғы жылдың 40-менен салыстырғанда 53%-ға өсті. Профессор оқытушылар құрамының лауазымдық еңбек ақысы 2022 жылдың 1 қаңтарынан бастап 200-ден 350 мың теңгеге дейін қосымша артады. Академическая деятельность. Остепененность профессорско-преподавательского состава на сегодня, значит, 61%. В нашем университете работает 73 доктора наук, 352 кандидата наук и 80 докторов PhD. За прошедший учебный год 296 наших преподавателей и сотрудников прошли повышение квалификации, в том числе 240 из них за рубежом в режиме онлайн. В условиях пандемии были проведены следующие мероприятия, то есть действующие документы с учетом дистанционных технологий обучения, внесены изменения это в академическую политику, кодекс академической честности, разработаны инструкции для ППС и обучающихся по работе в Zoom, Platonus, Moodle, антиплагиат и так далее. Также разработаны инструкции по прохождению профессиональных практик с применением дистанционных технологий обучения. Общий контингент первого курса составляет 2754 обучающихся. 69% поступивших на первый курс – это обладатели государственных грантов. 11 792 обучающихся по 3 уровням получают образование по 115 образовательным программам. В университете обучается 152 иностранных студентов, в том числе 52 из них с дальнего зарубежья. Особенностью прошедшего года по организации и прохождению практики в дочерних организациях является то, что были отобраны 142 студента с высокими показателями GPA и отправлены, значит, в НПЦ Бараева, Казнилка Букихана и Североказахстанскую сельскохозяйственную опытную станцию. Возмещены затраты студентов при этом, возмещены затраты студентов на дорогу, проживание и питание, и расходы составили более 20 миллионов тенге. За прошедший год выпущено 3039 выпускника или специалистов и научно-педагогических кадров. При этом трудоустройство по бакалавриату составило 88%, магистратура 92% и по докторантуре, значит, 100%. На ежегодной ярмарке вакансий приняли участие 188 потенциальных работодателей. Через электронную библиотеку университета предоставляется доступ к удаленным информационным ресурсам. Это отечественные, значит, это республиканские межвузовские электронные библиотеки, передовые электронные библиотеки мира, в том числе Web of Science, Scopus и так далее. 1418 изданий на электронных носителях,
1332 издания ППС размещены в репозитории. Для пользования учеными и студентами предоставлены 43 электронных ресурса. Научно-исследовательская деятельность. Общий доход университета в 2021 году составляет 9,87 миллиарда тенге. При этом на долю доходов от научной деятельности приходится 21,8% или примерно 2,1 миллиарда тенге. В 2021 году объем финансирования, значит, на одного ППС составил более 2,5 миллионов тенге. Это имеется в виду, значит, научные финансируемые проекты. Результативность научно-исследовательских работ оценивается изданными рекомендациями, монографиями, статьями и так далее. По состоянию на 1 октября 2021 года издано 129 статей, из них Scopus 88, Web of Science 41, 679 преподавателей имеют индекс Хирша, в том числе в базе Scopus 459 и Web of Science 220. Премирование сотрудников за публикации статей в журналах, входящих в базу данных Scopus и Web of Science, в 2019 году составляло 7,8 миллиона тенге. В 2020 году эта сумма выросла до 9,9 миллионов тенге. Подготовка научных кадров является целевой стратегией исследовательского университета, поэтому созданы все условия докторантам для успешного завершения докторантуры и своевременной защиты диссертации. Сформирован кадровый резерв потенциальных докторантов из числа ППС, сотрудников дочерних организаций, выпускников магистратуры КАТУ и других вузов страны. Для формирования актуальных и востребованных компетенций докторантов диссертационные исследования выполняются в рамках грантового и программно-целевого финансирования, за счет которых осуществляется полноценное материальное и ресурсное обеспечение проводимых исследований. Стипендия докторантов с сентября этого года выросла до 172,5 тысяч тенге. Помимо этого, докторанты участвуют в научных проектах и программах и, значит, дополнительно за это получают заработную плату не менее 150 тысяч тенге. То есть докторанты имеют доход порядка 322,5 тысяч тенге. Также докторантам предоставляются меблированные квартиры или комнаты в общежитии квартирного типа. В этом году в 20 квартирах, значит, мы обновили мебель. За период 2016-2021 года при содействии офиса коммерциализации были созданы 3 стартап-компании. В результате ТО «Биокату» в рамках проекта осуществлена продажа биопрепаратов на 12 миллионов тенге. ТО «Агротех Кату» в 2020 году осуществлена продажа одного рыхлителя-удобрителя. ТО НФТ Кату «Кормовые добавки и обогащенные ими корма» реализуются в хозяйствах Акмолинской области. Всего за 2019-2021 годы Офисом распространения знаний охвачено 1850 субъектов АПК, проведено 46 семинаров, из них 18 выездных консультаций и 28 в дистанционном режиме. Социально-воспитательная деятельность среди студентов. Контингент студентов с социальным статусом на сегодняшний день составляет 30,5% от их общего числа. С ними ведется постоянная работа по их адаптации, оказывается материальная помощь, проводится отдельно для них различного рода консультации. Психологическая служба университета ведется работа со студентами как в группах, так и индивидуально, в том числе и с группой риска, студентами, проживающими в общежитиях, с иностранными студентами и студентами, оставшихся без попечения родителей. Проведены профилактические мероприятия по противодействию коррупции совместно с городскими и республиканскими организациями. Активно велась работа с проектным офисом Санала Орпах и антикор-центром в городе Нур-Султан. В течение года проведено анкетирование как среди обучающихся, так и среди родителей. Создана инклюзивная инфраструктура, установлены тактильные знаки Брайля для людей с ограниченными возможностями в учебных корпусах и общежитиях, установлены механизмы приглашения для людей с ограниченными возможностями и приобретены специальные подъемники для инвалидных колясок.
28 августа 2021 года проведен розыгрыш призов среди ППС и сотрудников. Это мероприятие по стимулированию к вакцинации ППС и наших сотрудников, в том числе и обучающихся. Процент охвата вакцинации в Казату сегодня составляет 98%, НПЦ зернового хозяйства имени Бараева 85%, в Североказахстанской сельскохозяйственной опытной станции, значит, этот показатель 97%, и Казахский НИИ лесного хозяйства и агромелиорации имени Бокехана 99%. Также надо сказать, что для стимулирования увеличения количества вакцинированных среди обучающихся 30 октября 2021 года состоится розыгрыш призов. Уже 59% студентов получили обе дозы вакцинации или вакцины. Следующее – это развитие инфраструктуры. Проведены строительно-ремонтные работы. Ветеринарные клиники – это виварий для содержания племенного мелкого рогатого скота. На факультете лесное хозяйство, дикая природа и окружающая среда – это входная группа, учебные аудитории, кабинеты ППС. В главном корпусе первый и второй этажи – это энергетического факультета, четвертый этаж – экономического факультета. Также мини-футбольные поля на территории студенческого общежития номер 6 и 7. Также произведен ремонт фасадов корпусов агрономического факультета и военной кафедры и других корпусов. Деятельность дочерних организаций. С момента передачи дочерних организаций учреждены составы наблюдательных советов и правлений, разработаны и утверждены программы и определены основные направления их развития. НПЦ Бараева является ведущим учреждением республики, занимающимся прикладными исследованиями по разработке технологий возделывания зерновых, бобовых, масличных, кормовых культур и создания новых сортов для северных центральных областей Казахстана. В итоге НПЦ Бараева планирует заложить около 3000 тонн семян высокой репродукции перспективных сортов отечественной селекции. На посевных площадях Североказахстанской сельскохозяйственной опытной станции располагаются питомники производственного размножения перспективных сортов сельскохозяйственных культур, семеноводческие питомники, размножение, полигоны передовых систем земледелия, технологии почвенных исследований, селекционные питомники, демонстрационные участки. И площадь пашни в структуре сельскохозяйственных угодий составляет 20 704 гектара. 30 сентября 2021 года здесь завершена уборка зерновых и зернобобовых культур. По зерновым культурам за последние 15 лет получен рекордный урожай, который составляет 20,2 центнера с гектара. На базе дочерних организаций с приглашением сельхозтоваропроизводителей проведены онлайн-дни поля и семинары, где продемонстрированы совместные работы науки, производства, перспективные сорта отечественной селекции и системы защиты растений. Научная деятельность дочерних организаций улучшилась за счет участия сотрудников КАТУ при разработке заявок на ПЦФ и грантовое финансирование. Увеличилось финансирование проектов с 1,14 миллиарда тенге до 1,37 миллиарда тенге. Или этот рост составляет 20%. Локальный профсоюз нашего университета, значит, на 1 октября 2021 года в состав локального профсоюза входят 1800 человек из 18 первичных профсоюзных организаций. 126 человек лечились и отдыхали в санаториях Манкент, Сосновом Бору, санатории Мойылды в Щучинской курортной зоне. Особо следует подчеркнуть, что проезд до санатория в обе конца также оплачивается профсоюзом. Хотелось бы отдельно остановиться на мероприятиях профсоюза по обеспечению качественными продуктами питания. Всем известный проект «Птица от двора к столу». В этом году сотрудниками университета реализовано 5,3 тонны домашнего куриного мяса, значит, по цене 1600 тенге за килограмм. Ну и остальные продукты, значит, и надо сказать, что эта ярмарка, она поставлена на системную основу и проводится несколько раз в году. Перспективы развития КАТУ имени Сакена Сейфуллина на текущий учебный год. По академической деятельности запланировано привлечение
известных специалистов с производства для чтения лекций студентам. Необходимо повысить, значит, остепененность в течение года и довести до 70%, обеспечить прохождение стажировки ППС на дочерних предприятиях, продолжить развитие системы автоматизированного управления образовательным процессом и внедрение современных методов обучения. Также необходимо создать полноценные условия прохождения обучения и практики студентами на базе дочерних предприятий. Для чего? Нужно завершить строительство 60-квартирного дома под общежитие, это в поселке Научный, провести реконструкцию лабораторного комплекса номер 2 под учебный корпус в городе Щучинске, провести ремонт учебного корпуса под лабораторный корпус, предназначенный для докторантов и магистрантов в городе Щучинске, провести капитальный ремонт здания под общежитие, это нынешняя гостиница, в ТО Северо-Казахстанской сельскохозяйственной опытной станции, это в поселке Шагалалы. По научной деятельности. Довести объем финансирования научно-исследовательских работ до 25% от общего дохода университета. Довести до 40% долю ППС, участвующих в финансируемых исследованиях. Обеспечить подачу заявок не менее 10 из каждого факультета на конкурс грантового финансирования МОН-РК на 2022-2024 годы, включая конкурс грантового финансирования проектов молодых ученых. По развитию инфраструктуры на 2022 год запланировано создание научно-образовательного центра сельскохозяйственного машиностроения, это цифровая индустрия и лаборатории материаловедения, лаборатории математического моделирования и биоматематики. Проекты включены в бюджетную программу по увеличению уставного капитала в рамках национального проекта развития АПК страны на 2021-2025 годы. Планы развития КАТУ предусматривает строительство нового учебно-лабораторного комплекса для размещения производственно-экспериментальных цехов и научно-исследовательских лабораторий, оборудованных в соответствии со стандартами GLP и BSL. Спортивного комплекса с плавательным бассейном, тренажерным залом, боксерскими, борцовскими залами, помещениями для игровых видов спорта. Поэтому вопрос необходимо инициировать перед НАНОС привлечение финансовых средств для их реализации в рамках госпрограммы развития АПК на 2021-2025 годы. Расширение пунктов медицинского обслуживания в учебных корпусах факультетов агрономического, технического, лесного хозяйства в учебно-производственном комплексе Сарыарка. В общежитиях номер 5, 2Б, 2А требуется проведение ремонтных работ, обновление мебели. Также в программу планируется включить, программу развития университета, включить энергоэффективный университет для снижения энергопотребления, безопасный университет для обеспечения трехуровневого доступа посредством применения современных цифровых телекоммуникационных систем. Реализуемые проекты по дочерним организациям – это создание медоносного конвейера на площади 620 гектар, создание племенного центра по искусственному осеменению, закуплен 12 баранов производителей идельбайской породы, проведен капитальный ремонт вивария значит, на территории факультета ВИТЖ. Дальше приобретение сельскохозяйственной техники для полного обновления отделения номер 1 ТО Северо-Казахстанской сельскохозяйственной опытной станции и создание коллектива интенсивного труда. Создание на базе ТО Северо-Казахстанской опытной станции, ТО МПЦ Бараева, модели умного сельского хозяйства. Далее развитие бизнеса на базе личных подсобных хозяйств, создание новых научно-производственных платформ на базе дочерних организаций. Осымен менің баяндамам аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Мына сұрақтарыңыз болса, онда чат арқылы, Инстаграм арқылы қоюға болады. Қазір біздің пресс-центрдің өкілдері ол сұрақтарды маған әкеліп береді. Оған қосымша қазір жауап береміз. Бірақ та оның алдында біз Инстаграм, мына Фейсбукқа жіберген ақпарат бойынша бізге енді сұрақтар келген, мен соларға жауап бере берейін. Так, поступило несколько вопросов от наших студентов, значит, магистрантов. Вот, они спрашивают, когда поступит стипендия за октябрь. Ну, стипендия у нас идет по плану, за сентябрь мы выплатили, значит, следующая выплата стипендии будет 25 октября, как и принято в нашем вузе, то есть в срок.
Следующий вопрос. Какова вероятность того, что второй триместр будет офлайн? Конечно, мы сейчас настраиваемся на то, что будем проводить полностью в режиме офлайн, вот поэтому мы и стимулируем и студентов, и наших преподавателей, сотрудников, чтобы вакцинировались. То есть мы должны выработать коллективный иммунитет, и, конечно, уже нам будет легче в таких условиях проводить в режиме офлайн. Но мы должны, тем не менее, ориентироваться на ту ситуацию, которая у нас будет на этот момент складываться, значит, по стране, какие-то будут постановления, указания главного санитарного врача. Но мы это решение уже примем где-то в конце ноября. Как вы все знаете, у нас учебный год разделен не на две части, на семестры, а на три части, на триместры. Поэтому следующий триместр у нас начинается буквально с 1 января 2022 года, ну, с учетом выходных праздничных дней, это примерно где-то 4-5 января. Следующее. Сессия онлайн болады ма? Я осы триместрдің сессиясы онлайн режимде өтеді. Оған барлықтеріміз біз дайынбыз. Енді мына бірінші курстың балалары бар, бірінші рет осы сессияны тапсыратын, оларменен бөлек жұмыс әрине жүргізіледі. Сол себептен оларға барлықтеріне түсіндіріп, барлығы айтылады. Когда будут оглашены результаты распределения вакантных грантов? Да, хороший вопрос. Дело в том, что решением ученого совета мы утвердили тот список претендентов на гранты по освободившимся вакансиям. Эту информацию в Министерство образования и науки мы отправили 27 июля. Поэтому мы тоже вместе с вами, уважаемые студенты, ждем эту информацию. Вот, поэтому я думаю, что уже в ближайшее время этот приказ уже придет. Можно ли хорошистам выйти на грант? Ну, это я читаю так, как было задано. Это предполагается, значит, могут ли они претендовать. Дело в том, что для того, чтобы перевести с платного обучения на грантовый, или, скажем, по республиканскому бюджету, или на средства республиканского бюджета, во-первых, должны быть вакансии. То есть эти места должен кто-то освободить. Вот. Если таковых нету, то, естественно, мы не можем. Но это касается каждой специальности или каждой образовательной программы, или в разрезе каждой образовательной программы, каждого курса. Вот. Поэтому здесь мы рассматриваем коллегиально, то есть это рассматривается на ученых советах факультетов, потом мы этот вопрос выносим на ученый совет нашего университета. Поэтому все, даже те, кто, если не пишет, но он при этом может претендовать, и причем реально может войти в этот список, мы их тоже включаем, но при этом, конечно, мы им сообщаем и просим, чтобы они написали заявление. Потому что в жизни есть разные случаи. Кто-то даже, есть даже такие случаи, когда он не хочет переводиться на грант. Вот, поэтому все зависит от того, во-первых, есть вакантное место или нет. Если оно есть, то, значит, это происходит, значит, на конкурсной основе, то есть здесь главный показатель – это GPA студента, то есть средний его балл успеваемости. Вот по этому баллу мы, значит, уже ведем этот список и потом утверждаем на ученом совете. Поэтому такая вероятность, конечно, есть. Так, здесь еще вопрос. Перевод внутри университета после сессии можно осуществить? Ну да, значит, по правилам, по закону не возбраняется, то есть каждый имеет право перевестись на другую специальность или на другую образовательную программу. Вот. Но это делается в каникулярное время после сдачи сессии. Поэтому, если есть такое желание, значит, вы можете написать заявление, мы его обязательно рассмотрим. Так, первокурсники задают вопрос, когда офлайн первый курс, то есть имеется в виду, наверное, когда мы будем заниматься офлайн. Да, я уже сказал, значит, с 1 января, то есть с нового года, с нового триместра мы постараемся, или мы, по крайней мере, настроены на то, что мы все будем обучаться в офлайн. Но еще раз говорю, надо для этого
всем нам получить вакцины, причем 2 дозы, иметь паспорт вакцинации, вот, потому что вы все умные люди, молодые люди, знаете и понимаете, значит, сегодня очень много информации о том, что действительно только вакцина сегодня может нам помочь и вообще поскорее выйти из этой ситуации пандемии. Поэтому чем больше наших студентов будет вакцинировано, тем легче нам будет перевестись в режим офлайн обучения. Ал енді мына тағы біраз сұрақтар бар. Мен енді бұл сұрақтарды жастар саясаты және әлеуметтік сұрақтар жөніндегі проректор Құсайынова Жайнагүл Айтмағамбетқызына берейін. Бұл кісі енді жауап берсін. Қайырлы күн баршаңызға. Бірнеше сұрақтар келіп түскен екен. Көпшілігі студенттерден. Вакцина алмаған 18-ге толмаған студенттерге жатақхана беріледі ме? Әрине қазірде тұрып жатыр бізде студенттер. Егер 18 жасқа толмаған себеппен вакцина алмасаңыз, жатақханаға қабылданасыз, келіп тұруға болады. Және де соңғы уақытта біз хабарландыру айтып жатырмыз, онлайн оқитын студенттерде, офлайн оқитын студенттерге де жатақханадан орын алуға болады. Келесі сұрақ: когда будет конкурс среди вакцинированных студентов? Уважаемые студенты, это не конкурс, а розыгрыш. Розыгрыш состоится 30 октября в онлайн-формате. В розыгрыше могут участвовать студенты, магистранты, докторанты, имеющие паспорт вакцинации. Мини-футболдан жарыс болады ма карантиннен кейін дейді. Енді жалпы барлығыңызға бұған дейін айттық. Егер біздің студенттер құрамында, жалпы ұжымымызда вакцина алу пайызын 85%-ға дейін жеткізсек, біз барлық жағынан да бұрынғыдай дәстүрлі форматта шараларымызды ұйымдастыруға рұқсат алатын боламыз. Сондықтан да барлығы сіздерге байланысты. Когда проживаешь в общежитии, разрешают работать тебе? Студентам, проживающим в общежитии, мы с 1 октября дали разрешение. Можете работать. Көп балалы студенттермен, толық емес отбасынан шыққан студенттерге жеңілдіктер ала алмаймыз. Қалалық жол көлік картасын береміз дейді, бірақ оның да талабы жоғары. Адам басына шаққанда 32 мың теңгеден асып кетсе берілмейді. Енді құрметті студенттер, жалпы бұл мемлекеттік грантты иелене алмаған студенттерден осындай сұрақтар көп түседі. Әрине енді естеріңізге сала кетейін, жалпы оқу орнымызда қазіргі уақытта оқу үдерісін ұйымдастыруда жаңа технологияларға, ғылыми өндірістік базаны жаңартуға қатысты қаржы осы салаларға көп бөлінеді. Себебі біздің жалпы білім беру жүйесіндегі басты мақсатымыз студенттердің білім алуына толық жағдай жасау. Ал енді жеке әлеуметтік мәселелерге қатысты ол алдағы уақыттарда ондай сұрақтар қаралуы мүмкін. Жол жүру жаңа көлік картасын кейбір студенттер ала алмайды, себебі отбасының қаржысы егер әр адамға 32 мыңнан шаққанда одан асып кетсе, жол жүру карталарына ие бола алмайды. Тағы да естеріңізге сала кетейін, жол жүру карталарын біз қалалық әкімдікпен бірлікте ұйымдастырамыз. Жалпы бұған қаржы қалалық әкімдік тарапынан бөлінеді. Келесі сұрақ: Шабыт университетінің жатақханасының жылдық төлем ақысы небәрі 29 мың, ал біз айына 18 мың төлейміз. Себебі неде? Енді біз жалпы жатақханалар бойынша осы республикадағы жоғары оқу орындарының жатақхана тұру бағасын толық салыстырдық. Қазіргі уақытта жылына 29 мың төлейді деген ондай оқу орны жоқ біздің білуімізше. Біздің университетімізде 18 мың мен 12 мыңның аралығында бір айда жатақхана төлем ақысы белгіленген. Енді өздеріңіз білесіздер, қазіргі уақытта жатақхана тұрудың өзінде қаншама коммуналдық төлемдер саналады. Осының барлығын ескере келе, біз бұл қойып отырғанымыздың өзі орташа баға. Яғни студенттер, оны сіздердің естеріңізге салып, тағы да айтып өтейін.
Болдыңыз ба? Болды. Дұрыс, енді мына жатақханалар, мысалы, олардың ішкі деңгейі де әртүрлі ғой. Бізде бұрынғыдан келе жатқанда жатақханалар бар, жаңадан салынған жатақхана бар. Сол себептен енді олардың экономистер біледі ғой, амортизация дегендері бар. Мына қанша қаржы жұмсалады, соны қарастырып, мына оның бағасын белгілегенбіз. Ал енді тағы бір сұрақ келіпті. Какие критерии должны быть для составления заявления на внутренний перевод? Значит, заявление пишется очень просто. Значит, я студент такой-то, прошу перевести на такой-то факультет, на такую образовательную программу или на специальность. И дальше все ваши документы у нас есть. Значит, центр обслуживания наших студентов. Вы можете туда подойти или подать, значит, в режиме там через электронную почту. Вот. Поэтому этот вопрос несложный. Ну, я что хотел бы сказать. Я думаю, еще будут вопросы. Ну, пока вопросов больше нет. Есть еще вопросы? Пожалуйста. Вы бы их записали бы быстренько? Миргүл Бақтыгүл. Жақсы. Жәнегүл Айтмағамбетқызы, ендеше жауап беріңіз ол сұрақ мына жатақханалар туралы. 8-ші жатақхана бойынша студенттер арасында үнемі осы сұрақ сұралады. Қазіргі уақытта ол жатақханадағы спорт бөлмесі, яғни шағын болып тұр. Бірақ біз осы сұрақты назарға алып, алдағы қараша айына дейін спорт бөлмені кеңейтудің жоспарымызға енгіздік. Бұл сұрақ шешіледі. Енді екінші сұрақ. Лифт. 8-ші жатақханада лифт мәселесі. Бұл сұрақты да біз 2022 жылдың соңына дейінгі жоспарға енгізілді. Университет деңгейінде қарастырылып жатыр бұл сұрақ. Жақсы. Ал енді тағы бір айта кететінім, біз енді мына басшылық, университеттің басшылығы, мысалы, мен өзім бар, менің көмекшілерім проректорлар бар, декандар бар. Біз барлықтеріміз мына әлеуметтік желі арқылы студенттерменен, ата-аналармен кездесіп тұрамыз. Өздеріңіз білесіздер. Мына өткенде де тамыз айында бірнеше рет осындай кездесу өткіздік. Неге десеңіздер, студенттерде сұрақтар, ата-аналарында сұрақтар көп болады. Сол себептен біз оның барлығын түсіндіріп, қандай ережеде, қандай уақытта не болатын соның барлығын жеткізіп отырамыз. Мына енді келесі кездесу оның алдында да тағы болады. Бірақ та мына үлкен кездесудің бірі ол қараша айының 25 күні, уақытын қосымша тағы айтамыз. Енді мысалы келесі 3-ші триместр қалай басталады, қалай оқу ережесі болады деген сияқты, соның барлығын белгілеп, өздеріңізге міндет түрде жеткіземіз. Ал енді басқа сұрақтар жоқ қой. Исмаил Тасамбич. Исмаил Тасамбич, бұл кісі біздің ғылыми және инновациялық қызмет жөніндегі проректор Тоқбергенов Исмаил Тасамбил. Ограничения, значит, в двух и, скажем так, более, так сказать, проектах мы не ставим, но тем не менее, так сказать, всегда как бы надо рассчитывать на время. Докторант, у него ограниченное время как бы на выполнение исследований в течение 3 лет. Соответственно, как бы здесь больше всего как бы упор ставится на то, как он распределит время и как он сфокусирует сфокусирует, так сказать, направит свои возможности на выполнение этих исследований. Соответственно, здесь как бы с руководителем или же научным консультантом это все должно быть обговорено. Жақсы, тағы сұрақтар бар екен. Бұл сұрақ басында болған. Оны бізді мына білім және ғылым министрлігінен тосып отырмыз.
қайталап айтып кетейін, мына шілде айының 27 күні біздің университеттен министрлікке осы тізім кетті. Сол күні жібергенбіз. Енді бізді тосып отырмыз. Тағы қандай сұрақ? Как? Средства за дорожку, когда скинут, Кстати. Значит, ну, это уже студенческий термин, да, дорожка. Но, тем не менее, нам понятно. Значит, речь идет о выплатах за компенсацию, значит, расходов за дорогу, то есть прибытие и отбытие студентов перед началом семестра и после окончания семестра. Значит, сейчас полностью произведен расчет, и мы буквально в понедельник эту сумму всю перечислим. Мы до сих пор его не перечисляли, потому что там были нюансы относительно того, что, значит, в новом положении были озвучены новые требования относительно документов, которые должны представлять студенты для того, чтобы получить вот эту компенсацию. То есть там оговаривалось, что нужно предъявить билеты, то есть все проездные документы и так далее. Но мы за этот период провели консультацию с соответствующими, значит, органами государственными и все-таки решили сейчас перечислить. С понедельника мы уже вам эту всю сумму перечислим. Почему студенты первого курса магистратуры не получили до сих пор Стипендия уже все начислено. Стипендия начислена. Значит, мы входим в, значит, пилотный проект 3 вуза по Казахстану. Значит, ситуация такая. Мы начисляем стипендию, отправляем все документы в финансовый центр при Министерстве образования и науки. Потом сумма приходит к нам вот, за стипендию с того же министерства. И мы теперь переправляем эти финансовые средства в финансовый центр. И теперь вот финансовый центр должен вам распределить по вашим карточкам все эти суммы и переслать. Поэтому с нашей стороны никакой задержки не было. Но финансовый центр, мы туда звонили, они уверяют, что, значит, эти суммы по стипендиям отправлены. Еще вопросы есть? Так, ну тогда, значит, вопросов по Инстаграм нету, по Фейсбуку тоже мы не видим. Ал енді құрметті қауым, барлықтарыңызге бүгінгі мына осындай уақыттарыңызды бөліп, біздің жиналысымыз бүгін мына есеп беру кездесуге уақыт бөлгендеріңізге алғысымызды білдіреміз. Барлықтарыңызге енді жақсылық тілейміз. Алдымыздағы мына індет тезірек кететін болсын. Біздің мемлекетіміз өсе берсін, студенттеріміздің оқуы ылғина үздік болатын болсын, гранттарымыз көп болсын, ғылымдарымыз ары қарай баса берсін. Енді біздің университетіміз біраз жұмыс жасады, өздеріңіз бүгін көрдіңіз, баға беретін өздеріңізсіздер. Ал енді осыменен қоштасайық, аман сау болыңыздар, келесі кездескенше. Барлықтарыңызге рахмет.